Сая, қалайсың? Бізді қорқыттың ғой. Болды жылама, бәрі артта қалды. Дәрігерлер бәрі жақсы, уайымдайтын ештеңе жоқ. Бір-екі күнде үйге шығарамыз деді. Әпке, ау. Егер мені кешір алсын, кешір. Сая, мен саған ренжіген емеспін. Кезінде айтқан сөздеріме қатты өкінемін. Ата-анамызды қызғанған ақымақсың, мені кешір. Болды, Сая, жылай берме. Иә, дәрігерлер қан алды. Енді қанның группасын тексеріп жатқан болар. Болды. Ойымды берме. Мақсат осыдан есін жисын, бірден частный больницаға ауыстырамын. Керек болса, шетелге де алып барып, емдетеміз. Саспа. Еділ, мен саған... Дәрігер. Баламыздың жағдайы қалай? Пациенттің жағдайы өте нашар. Баламды аман алып қалып отырсыңызшы, қалаған ақшаңызды төлеймін. Жоқ, мәселе ақшада емес. Біз қолымыздан келгеннің барлығын жасадық, мен істей аламын енді. Көп рахмет сізге. Сіз Мақсат Еділұлының туған әкесісіз бе? Иә, ол мен туған балам. Түсінікті. Бірақ сіздің қаныңыз сәйкес келмеді, сондықтан біз басқа донор шақырттық. Жағдай осы. Жарайды. Еділ... Дәрігер, бір минут қабыл ма? Иә. Мен сенімен біз... Сенің балаң есін жиған кезде бірақ сөйлесем. Еділ! Еділ жаным! Бәрін түсіндірем, күте тұршы! Бір жамандық пен ілесіп, бір жақсылық керек деген рас екен ғой, ә? Қыздар. Қызым қал ғой. Ей, жаным. Папаң екеміз, сен жақсы көретін заттардың барлығын алдық. Айы. Тағы бір деген керек болса, айтарсың.
Сая саған көп қимылдауға болмайды. Қызыма күндіңді. Көп қозғалмасаң, тез жазыласың. Жарай ма? Қызым, бір жерің ауырып тұр ма? Серік, шақырш дәрігерді. Бір жерің ауырып тұр ма, қызым? Жоқ, мам. Тартыр сөйіндіңіз. Жоқ, бір жерің ауырып тұрған сияқты. Әй, шақырсаңшы. Жоқ, енді жаңа есіп тұрсың ғой, бәрі жақсы деп тұр ғой. Ой. Қайдан білейін, бір жері ауырып тұрғандай. Ойымдама. Сонда да бар ғой, бір сүйегі тырс еткендей болды. Мүмкін шақырармыз дәрігерді. Мам, ойымдамаңыз. Бәрі артта қалды. Сол аяқ болсын. Мам, пап. Ау. Сіздерді сағынды. Ой, айналайын, бізде сені сағынды. Бізде сені сағынды, қызым. Еділ. Қазір сені сөйлесіп келіп тұрған жоқ. Кешірші мені. Мен бұлай болғанын қалаған жоқ. Енді қалай болғанын қалам. Осы уақытқа дейін мені алдап келдім. Бірақ неге? Неге мен? Неге мен? Мен бақытты отбасын қаладым. Сен. Мен сені қинадым ба? Артынан келген өзі кінәлісің. Иә. Өзім кінәлімін. Өзім кінәлімін. Бірақ сен маған. Мақсат менің балам деп сендірді ғой мені. Мен баламның әкесіз өскенін қаламадым. Да, тыңдап тұрмын. Қандай тексеріс? Қазір барам. Айя, саған мұңайып жүрген мүлдем жараспайды. Саяның жағдайы жақсарып қалды, солай ма? Күлімдеші енді. Міне осылай. Қолдауыңа рахмет. Мен әрдайым сенің қасыңда болам. Айя, тәте! О, қалайсыңдар, денсаулықтарың қалай? Жақсы. Ойнап жүрсің. Өңшең түк көрмегендер, қарамайсыңдар ма көздеріңе? Не аналарың? Олжас, саған не болған? Ақырын айтсаң түсінет балалар. Бұндайларға осы дұрыстап айғайлап сөйлеу керек. Қандай бұндайларға? Осындай, әрбір жерде жүріп тәрбие көрмегендер. Олжас, балаларың көзінше бұлай сөйлеме. Балалар, ішке кіріңдер, жүгір, мамаларың күтіп қалған шығар. Болды енді, ренжімеш. Сен мен емес балаларды ренжіп тұрсың, білесің бе? Не енді осы балалар үшін маған ренжіп қалдың ба? Олжас, мен сені осындай тас жүрек деп ойлаған жоқ. Қойшы енді. Сені көргім келмейді, кетші бар. Айя. Айя, тыңдаш. Серік, абайлаш. Байқаш. Байқа. Байқа деп жол бой мойымды аштың ғой. Ақырын. Ақырын қызым, ақырын қызым. Енді қызымыз қазір ғана ауруханадан шықты емес пе? Кел. Кел. Асық. Міне, диванға. Байлап отыр. Хап, бәле келді. Әні. Қалай? Қызым? Еш жерің ауырып тұрған жоқ па? Жоқ, мам, барлығы жақсы. Өй, жарығым, мен мамасы қызының жақсы көретін тамағын дайындамайсың ба? Жақсы. Пісіріп беремін қазір. Көзі тамағым көп береді. Сұлуым мен.
Алтыным сол. Жанға болсаңшы, тез дайындасаңшы. Қазір дейм. Мам, пап. Ау. Мен кешіріңіздер. Мен сіздер тыңдамай көп қателік жасадым. Енді олай жасамай. Өте берем. Не жасады? Мен ешінде жоқ. Мен сіздерді қатты жақсы көрем. Бізде сен жақсы көреміз. Бізде сен жақсы көреміз, жаным. Алмасы? Ау. Қай үшін тамақ жасаш. Қазір дайындай. Өзін дайындай. Бұл жақсы көретін тамағынан дайында қызыма. Өй, жаным, сол тамаққа тойы болсын. Оны жақсы қалай тамақ береді дейсің сендерге. Астанаға кетпегенің дұрыс. Неге? Бұрын кенеп едім, балалар сені сұрап, мазым болып қойды ғой. Мен де сағынатын адамдар бар екен ғой. Сонда сен өзің сағынатын адам жоқ деп жүрсің ғой. Неге? Мен де сағынатын едім. Шын ба? Сен ема, сен бе өтірсің ба? Жоқ, сенем ғой енді. Бұрын сенем, мынандай сөздер естімеген бір түрлі екен. Енді сен бұрын алысқа кетпейтін едің ғой. Иә. Ая, есіңде ме баяғыда сен детдомнан алып кеткен кезде мен сені мүлдем көрмейтін шығармын деп ойлағам. Енді. Бірақ екеумізді табыстырған осы жер ғой. Айтпашы. Сонда кеше сен менен қашып кеттің дейді ме, әлде мен сені мазаңдап қойдым ба? Жоқ. Енді... Білесің ба, Аяп? Мен сенімен сөйлескен сайын осы өмірде ешкім жоқ екенін мүлдем ұмытып кетемін. Сосын мен... Аяп, мен саған өзім проблемамды айтып, басын қатырып жүрмін ғой. Басқа не жаңа өзінде, ана мақсатын сөйтіп не болды? Біз жеңдік. Алимент төлейтін болды. Бірақ мақсат сотталған жоқ. Түсінікті. Бір шет ол да дұрыс шығар. Қанша дегенмен ол сенің інің ғой енді. Ол мен інім емес екен. Қалай? Ол ұзақ әңгіме, Дамир. Кейін айтып берем. Жарайды. Негізі? Сен кетпеген дұрыс болды. Айтпесе мен мына жақта бір өзім жалғызсырап қалатын едім. Неге? Жігітіңші. Қандай жігіт, Дамир? Өй, кездесіп сөйлесіп жүрген. Ой. Саған ол гөл беріп. Сонда бір екі рет кездессең, ол сен жігітің болып кете ме? Мен қайдан білейін енді сендер сөйлескенге? Жоқ. Енді мен онымен араласпайтын болдым. Неге? Сол. Давай екеуміз кешке киноға барайық. Осы жолы өзім шақырам сені. Барайық? Кешке боссың ғой? Боспын. Okay.
Жанар. Сайжан ұйықтап қалды. Ұйықтап қалды. Мен барып тамақ жасай берейін. Иә, дұрыс. Ой, қызым. Қалайсыз, пап? Жақсы. Өзің қалай? Жақсы. Біздің ханшайым қайда екен? Ханшайым ұйықтап қалды. Дәрігерлер не деп жатыр? Дәрігерлерді... Дәрігерлер жақсы деп бүгін шоуға рұқсат берді. Иә. Ал мен Саяның сүйікті гүлін алып келсем. Әкеле ғой. Бар, базаға қойып келейін. Қызым, сен мен бір кісі кездескісі келеді. Кім? Енді оны барған соң көресің. Папа, мен қайда алып келдіңіз? Қазір, қызым, қазір. Ту, айта ғой саңызшы. Сонда бұл жерде не бар? Жоқ. Пап. Пап. Қызым, осы кісі.
Айя, мен саған күшті сыйлыққа келдім. Көресің ба? Иә. Онда көзің жұм. Бұл сюрприз ғой. Жұмдың ба? Иә. Дайынсың ба? Иә. Көзіңді шенді. Ұнады ма? Иә. Айуым тұршы, бетіңді жұшы, айнаға қарашы, шашыңды тарашы. Алады. Енді менде екі ай болды, рахмет бап. Қылай қылай? Соңғы сөзіңді қайталаш? Рахмет бап. Үй, жаным. Апа деген сені тәп-тәтті тіліңнен құшаққан, бұқтаққан. Ойнай қылай. Саған арнай сатып алды. Жанка, папа деген сөздің өзін есту бұл бақ деген ой, а? Мына аюдың атын кім деп қоямыз? Ақ аю. Мынау қоңыр аю. Иә. Сен қара аюсың. Алло, қызым. Алло, пап. Сіз неге мені бөтен адамның қасына қалдырып кеттіңіз? Қашан келесіз? Мен қызым. Мен қазір. Мен қас келеді. Қызым. Пап. ЕНДН компаниясының басшылары Еділ Болатқанұлы мен Анел Сержанқызы аяқталмаған үйлерді 650 салымшыға сатып 3,5 миллиард теңге алған. Бірақ іс жүзінде ешқандай үй салынбағандықтан сотталушылар Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 4-ші бөлігінің 2-ші тармағы бойынша кінәлі деп танылып, оларды 9 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Сонымен қатар барлық дүние мүліктері тәркіленсін. Адам өзгені бақытсыз етіп, өзі бақытты өмір сүре алмайды. Сонда сен папаңды әлі кешірген жоқсың ба? Онда сен әлі бақытсызсың. Жоқ. Бақыттымын. Адамды кешіре білген адам ғана бұл өмірде бақытты өмір сүре алады. Иә, дұрыс айтасың. Кешірімді адам ғана бақытты бола алады. Мам,
Мен папаны кешірдім. Анашым, айуымды бернерсі. Жаным мен ала ғой. Кел отыр. Қызым. Ау. Қара саған, я келдім. Сіне бәрі ұстап? Иә, бәрі жақсы. Фу, деп үрлейміз ба? Иә. Қане үрле. Әкел. Қазір бірінші папа үрлейді. Қара. Thank you.